Шекша Шеп Уле. Қозанда тіркелген массылы ағуланы үшірағына Түбен Камалының да қотнашы болырға мүмкен. Бәрілішуден юл қырына түшіп кетелер. Район юлында шираттағы авария тіркелі. Шәріні шестарту үші дәуам ете. Түбен Камада тоғын үш законсыз түзілген объектны сүтешекләр. Рус режиссеры һәм татар труппасының ижад жемеші. Әтеемнің 37-ші елінің ялған дамыс білен құлғалып ұтыртып қойдылар. Туфан Миңнолин есіміндегі Татар дәулет драма театр сәхнәсендә премьера узды. Нәтижелер белгілі. Баянда, гармунда, курайда, скрипкада һәм хәтті урындықта да ойнадылар қатнашушыларбыз. Сәләтіңне көрсе телевизион бәйгісіне йомғақ ясай ешақлар. НТР каналы үзешендә уамите сез яңалықлар тапшыруын қарысы студияда Раушне Сибатова. Хайырлы кеш. Қозанда болған метанол білен массылы ағуланы үшірағында Түбен Камалының да қотнашы болырға мүмкен. Есігізге түшірен фожиға 16 ноябрьдә бола. 15 студенттан тұрған түркім шәхси юртта туған күн ұздыра. Тек бейрәмнің озағы фожиға біле тәмамлана. 20 яшлік қыз халяк бола. Қорқыныш сыйықшаны, сотқан зотларыны әзілеу барышында полиция қызметкерлері бір складқа тап бола. Толырақ олдағы материалда. Незамерзайка жетештіруші база вәкелері күтілмеген қунақларға бірді шот түгіл үшінің қызған шағы. Кадрларда көрінгенше, зәңгер түстегі сыйқылықның шираттағы партиясы соту үшін әзір. Полиция қызметкерлері ешірін цехның ізіне тез шыға. Оператив қызметкерлер пыяла еудыргыш сыйқылық жетештіру цехына табыла, онда 25 000 литр продукция, мақсу жайланмалар һәм наклейкалар табыла, дей Россия ішкі ішлер министрлығының рәсми вәкілі. Әлігі текшіру Қазанда болған фожиғадан соң башлана 15 студент арендыға йорт алып туған күн ұздырмақшы бола, тек бейрем ояны іште мамлана. Спиртлы ішімліклер қолланға 20 яшлі қыз Уле қолғанары хастахана кәйлеге. Зыян көршілер 5 литрлы спиртлы ішімлік сотып ала һәм багажника сола. Анда шундай ук зурлықтағы шишеде терезені туңдырмай тұрған сыйықша бола. Яшлер йолғышып оны ішелерде Ирина Волк. Яшырын базы жетекшесі тумышы білен Түбен Камдан суд қорары бойынша ул ирікке жіберлі. Шынке студентлар оғыланған Незамерзайка нәқмені оның цехында жетіштірілген деген дәлел юқ. Тек айыпленуші ішінде метил спиртін құлануын тонлай, оның айтуынша ботышлы һәм орзандырақ. Альбин Вәлиева, Александр Халин, Рафаэль Рақыпов, Энтеринклары. Юғалғанына 2 отнадан ортқан Түбен Камада 53 яшлік Андрей Пронинны ізлейлер. Юрот 13 ноябр күнні өз машинасында Макаровка ауылынан шығып кетті, хам бүгінге қадар аның қойда икенлігі белгісіз. Ізлеу үшінде хықуқ соқшылары след Лиза Алерт түркімі волонтерлары қотнаша, бойылы алар юғары уратма ауылы тересін жинтікләп қорап шығалар. Береде шықырлы орыннар сулықлар көп. Текшіру үшлері юғарыдан да олы барыла. Вертолет Кама оланыннан оқшыған. Тек бұй ұлы нәтиже болмай. Андрей Пронин қоранғы зәңгер түстегі куртқы шол бар киген бола. Ұзын бұйлы шол шешлі. Автомобилінің дәулет номері экранда көрсетілген. Юғалған ирот турында бірер хабар білсегіз, полицияге хабар ету сұрала. Түбен Кама районы юлында бензовоз білен жеңіл машина бәрілеші. Кама оланы бестесі тересінде жеңіл машина бұзлауқа ләгеп қоршы яқ паласаға ұшып шыға, хам бензовоз білен бәрілеші. Нәтижеде 2 транспортта юл қырына түшіп кетті. Аварияда жеңіл машинада отырушы үлкен ештегі хотын қыз сәлеметлігіне зиян келе. Аны хостаханеге ұзаталар. Шираттағы авария Түбен Камада тіркелі. Шыншылар проспектындағы 13-ші Б ерті қоршындағы юлда хотын қыстаптатыла. 67 яшлік 14-ші моделі мошна ертушісі Боқый Урманшы урамы яғынан харакет ете тұрған бола. Біріншіл форозлар бойынша ул светофор біле күленмеген жиевлілер кешуінде 65 яшлі хотын қызға юл бермей. Зиян көрушіні ошығы шерді мошнасында олып кетелер. Ул бош ми травмасы ола. Инспекторлары машина йөртүчеләргә тизлек режимын сакларга, жиевлеләргә игътибарлы булырга киңәш итә.
Шерде тағын 3 законсыз рәуіште түзілген құрылмаларыны сүтешекләр. Хожаларына әлігі мәғлюметіне енді жеткіргенлер. Сүтелерге тиеш объектлар 2 ларио һәм 1 гараж. Алар Шинчылар проспектындағы 81-ші үрт ересінде, һәм Менделеев урамындағы 1-ші үрт янында, һәм Тукай урамындағы 7А үрті тересінде орнашқандар. Исігізге түшірем, шәріні мотор болмаған һәм законсыз түзілген объектлардан чистарту идеясын Башқарма комитет жетекшісі Рамиль Муллин тәкъдим итә. Җитәкче фикеренчә, сату эшләре сәүдә үзәкләре эшендә башкарылырга тиеш. Әгәр сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез, фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 8917-973-077. Түбәнкама Татар Дәүләт Драма Театры сәхнәсендә премьера узды. Артистлар Салават Юзеевның «Без китәбез, әсіз» спектаклін сәхнәләштерәләр. Әсәр үстіндә Мәскәүдән килгән режиссер Александр Кудришов эшли. Татар артистлары белән рус режиссеры эшчәнлеге нинди нәтиҗә китерә? Толырақ алдағы минутларда. Безгә бик оят, әни, без сезгә ярдәм дә итә алмадык. Аңер, сиңа оятмы? Бик оят, әйем. Мына нәрсә әйтәм мин сезгә. Җир ул изгә дәрсә. Җир ул бит туендыручы. Сәхнәдә ике буын Зохид белән Минзифа һәм аларның кызлары Мәликә, Ире Айнур белән. Спектакльдә шушы гаиләнең тормышы тасвирлана. Әсәрнең авторы шагыйр Илдар Юзеевның улы язучы драматург Салават Юзеев. Тормышында конфликт яшьләрдә, олуг кешеләр белән нашылдай конфликт, ғайләдә конфликт, нашылдай пьеса, нашылдай тематика. Туйдан соң еш ғойлә янына қунаққа кеуінің әтиәнисе һәм әбисе килә. Қодағылар үзара бик жылы аралашалар. Тик менә әбиләренең күзе диуарда әленеп торған НКВД офицеры фотосына түше. Қорт әби сөйләүенчә, әлеге хәрби қулыннан аның әтисе үлгән. Менә шул күптән булған вақиға яшьләрнең бүгінгі тормышына күләгә ташлай. Әтиемнең 37-нче елны ялған данусы белән кулға алып отыртып куйдылар. Язалауларға түзә алмыйча ауыл үлде. Әни, әни, Құдай хақы өчен кирәдем. Шушы хәлләрдән соң яшьләр зур сайлау алдында калалар. Аларга гаилә традицияләренә буйсынырғамы? Яисә инде яңа тормыш эзләп китәргәме? Мин үзем әле өйләнмәгән, шуңа күрә бу хәлләр белән менә шу семья проблемалары мин үземдә булган юк, Аллаһ шөкер инде. Ләкин менә шул яктан гына миңа калсам уй кичерешләрне җиткерү халыкка кыйнырак булды. Әйе, үзебез ул уйларны үтмәгәч, әйе, әлбәттә безгә авыр булды ул. Безнең әле балаларыбыз юк, без аңламыйбыз нәрсә икәнен, ләкин мин уйлыйм, без әйбәт кенә үзебезгә бирелгән задачаларны үтәдек дип. Спектакльне бер ой ішінде сахнелештірелер. Режиссері Александр Кудришов аны мақсус Мәскеуден чағырталар. Ол әлігі спектакльге музыкада яза. Рус режиссері білдіруінше, Түбәнкама актерлары біле үшлеуі бик жеңіл бола. Мне предложили. Миңа әлеге театрда эшләп карарга тәкъдим иттеләр. Һәм мин ризалаштым, чөнки миңа башка телләрне, мәдәниятләрне өйрәнү һәр вакыт кызык иде. Хәтта бер ой эчендә кайбер татар сүзләрен дә өйрәндем, ди спектакль режиссеры Александр Кудришов. Театр өчен тестләр юк, бернинди. Ул рус режиссерымы, рус әсәреме? Инглизия сәреме, татар сәреме, чувашмы, ул барыбер шул яңгырый. Мәскәүдән килгән режиссер белән эшләү бернинди дә авырлык тудырмады, киресенчә менә барыбызда ниндидер шул кадәр җиңеллек тойдык аның белән эшләгәндә. Спектакль ул бераз Түбәнкама театрының репертуардан бераз аерылып тора. Һәм шулай булырга тиеш минемчә, чөнки режиссер Мәскәүдән, рәссамы да Мәскәүдән, ләкин труппа һәм театр һәм драматургия безнеке. Һәм минемчә бу кызыклы эксперимент. Кайбер урыннар әле шамарланып бетмәгән кебек, әле ул спектакль урысча әйткәндә сырой дип күренә. Һәм ул шулай булырга да тиеш минемчә. Искиткеч әйбәт, шул менә сезем ел-еллар бетте. Нила мича карарлык түгел. Тагында килергә тырышырбыз, Алла бирсә, Алла рәхмәт. Дәүсен үзегезгә, артистларга бик зур рәхмәт.
Айнур біле Мәлеке әтиенесі сөзлеріне құлақ салашақма, ейсейінде өткенлерге қорамыша мотор тұрмышларын дөуам етешекме. Мұны сіз, құрметлі тамашашылар, спектакліні тулысы білен қора білерсіз. Афиша білен театрның интернет сайтында да танышып бола. Жеңушілеріне ашықла, бөлеклер өлешір шақ жетті. 3 декабр жұмға күні сәлетіңні көрсе телевизион бәйгісіне жұмға қиясыйбыз. Галы концерт туры эфирда барашақ. Ол кешке 5-те башлана. Шығышларына мәртәбәлі жүри бәйлейшек. Томашашы мәхәбәті номинациясында жеңушіні ісі сіз сойлайсыз. Мұның үшін НТР Татарлайф аккаунтында тауыш беріге керек. Лайкларыңызны да қызғанмағыз. Ел бойына барған телевизион бәйгіде кімнер шығыш сағанын емуақлау тапшыруда қорай аласыз. Ол бүгін яңалықлар программысынан сын эфирға шыға. Баянда, гармунда, курайда, скрипкада, һәм хәтті урындықта да ойнадылар қатнашушыларбыз. Әлбәттә, жыр мұң сүйішілер де көп болды. Жүри әғзәләріне бик қиын болыр менімше, чүнкі қатнашушыларының яшләрі де, әсәрләрі де түрліден. Дайыми қараушыларыбыз яхшы қатерледі. Иске түшірәбіз ме? Әгер сізге яңалық ұшаса, есе көрмей қалсағыз, борщылмағыз, біздің тапшыру кешке 11-де һәм ертәнгі сағат 6-да қабатлап көрсәтіле. Шығарылышлар Инстаграм шелтәріндегі НТР Татарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әміне шулар, өзігізіне һәм яқынарығызны сақлағыз, коронавирусқа қоршы прививка ясатығыз. Бұл ең нәтижелі ұсыл. Келесі шырашыларға қадар сау болығыз. 30 ноябрь күні Түбән Камада бұлтлы болашақ. Қорлы яңғыр яуыр деп фаразлана. Күндіз температура +2 болса, түнде +3-ні көрсетешек деп жеткіре синоптиклар.